Futbolcular en sırt alanında jeñiske jetip keledi degenge senüşçiler öte az. Jastar kuramasında da mıktı oyuncular var. Al Niderlanda Fransa men oynaydı. Ирландия Грекия мен ойнайды. Одан кейінгі 16-сы күні Гибралтар Ирландия, Грекия Нидерланд. Негізі интригаға толы топ біздің топ екен, Қазақстанның тобы. Люксембург пен Словакия таласады ғой екінші орынға. Ассаламу алейкум ардақтаған қадірменді көрермен қауым. Қазақстан ұлттық құрама командасының екі маңызды ойыны келе жатыр. Олар қалай болуы мүмкін? Қай құрамаға қарсы кездесуде біз қосалқы құрам шығарамыз? Осыны біз талқыласақ та болатындай. Енді одан бөлек те ұлттық құрамалардың ойындары іріктеудегі қаншама сан мыңдаған матчтар күтіп тұр. Олардың ішінде Люксембург, Румыния секілді құрама командалар, немесе Албания Еуропа чемпионатына жолдама алуы мүмкін. Олардың да мүмкіндіктерін бір шолып шығамыз. Ендеше біздің подкастты қараңыздар, біз осы тақырыптарды талқылаймыз. Сонымен қадірменді көрермен қауым, біз кезекті подкастымыздың қонағы ретінде Абылайхан Жұмашты қонаққа шақырып отырмыз. Абылайхан Түркістан сайтында жұмыс істейді, шеф-редакторы, соның жалпы спорт бағдарламаларына, Қазспорт арнасына да барып тұрасың, футболға қатысың бар адамсың, өзіңді ойнап тұрасың дегендей. Қош келдің. Қош көрдік. Енді мынау соңғы кездегі біздің талқылап жатқан жалғыз тақырыбымыз бар, бір өзекті болып тұрған керемет, бұл Қазақстан ұлттық құрама командасының ойындары. Көп адам Еуропа чемпионатына шығып кетсе екен деп армандап жатыр. Енді сәл қиын екенін біліп тұрмыз, дегенмен де мынау Данияға қарсы осы матч ойнайын деп отырмыз, білесің, сырт алаңда Копенгаген қаласында. Одан кейін 3 күннен кейін Хельсинкиде Финляндияға қарсы матч бар. Енді оны қоя отырайық. Бірінші осы Дания Қазақстан матчынан сен не күтесің? Қандай бір ойлар айта аласың осы кездесу барысында? Енді Дания мен Қазақстан арасында ойын екі құрама үшін де маңызды ойын. Себебі Қазақстанда, Данияда, Финляндияда, Словенияда төрт құрама ептіресіп тұр. Турнирлік кестеде қайсысы жеңілсе, қай құрама ұпай жоғалтса, мүмкіндігі азая береді бұл топта. Сондықтан оның үстіне Дания құрамасы біздің Қазақстанда, Астана аренада енді аутсайдер саналған Қазақстан құрамасынан жеңіліп қалып, жеңіп тұр. Сондықтан бұл ойын өте маңызды. Екі құрама ішінде, бірақ енді біздің футболшылар енді сырт алаңда жеңіске жетіп келеді дегенге сенушілер өте аз. Қазақстан құрамасы енді Әдиев бапкер болып келгелі бері ойыны жақсарған әлдеқайда. Футболшылар бәрі сақадай сай, Алматыда дайындалып жатқанын көрдік. Бірақ енді мүмкіндік аз, меніңше сол өткенде де өздерің талқыладыңдар, ереке. Мына Данияға қарсы қосалқы құрамды шығарып деген сияқты, араластырып деген сияқты, бар күшті финдерге салу керек деген пікірді естіп қалдым. Ол пікірмен де келісуге болады. Бірақ енді біздің ұлттық құрамада енді қосалқы құрамда отқан ойыншылар да осал емес. Қайғайсыз да алаңға негізгі құрамда шығарса, жақсы ойнап кете алатын футболшылар бар. Өзін ішкі біріншілікте көрсетіп жүрген. Бірақ енді Данияның класы өте жоғары, оны бірінші ойында да көрдік. Оның алдында финдерді де 1-0 есебімен жеңді. Ойының 87-ші минутында Тоттенхэмнің ойыншысы салды, қателеспесем, Хойберг. Енді Қазақстан қиындықсыз жеңетін шығар деп ойлап отырмын. Ал енді тағы кезекті жаңа одан кейінгі матч бар ғой, Финляндия Қазақстан. Финдермен ба? Сол финмен ойнап көруге болады. Финдермен болады ойнауға. Бірақ финдердің де негізі былай кейінгі жылдары футболы өте жақсы қарыштап дамыды. Иә, жастар құрамасының өздері де мен жиі қараймын. 21 бар, одан да жас ойыншылары Еуропаның мықты деген мен деген клубтарымен кәдімгі терезесі тең ойын көрсетіпті, жеңіп кетіп жатыр екен. Соған қарап мен Финляндия құрамасының футболын бас бармақпен бағалай аламын. Олар да өзінің мүмкіндіктерін пайдаланғысы келеді. Қазақстанда
sırt alanda jeңдік енді өз жанкүйерлеріміздің алдында біз намысты қолдан бермейміз деп олар отыр. Біздікілер де енді барынша тырысып бағып, енді Қазақстан бәрібір екі ойында да екінші номермен ойнайды. Қарымта шабуылға иек артады. Ол айтпаса да түсінікті, себебі біздікілер шабуылға бірден лап қойып, есеп ашып алып қорғанады дегенге сенбеймін. Сол ойын бастала сала қорғанады, сосын мүмкіндіктер болса салады деген сияқты осы екі ойында. Бірақ енді Данияға қарағанда Финляндиямен ойын меніңше кішкене жеңілдеу болатын шығар деп ойлаймын. Себебі Дания енді Еуропадағы ең топ командалардың бірі ғой. Белді жұмдардың бірі, олар енді 90 минут бойы толассыз шабуылдайды. Финдер де сөйтеді, бірақ біздер мына кейінгі байқағаным Адиевте негізі мына стандарттарға қазір иек артып жатыр ғой. Мүмкін Марочкин сияқты бір-екі қорғаушыларымыз негізі көп болды, стандарттан гол соқты. Сондай мүмкіндіктерді пайдаланып салса негізі тең есептің өзі үлкен жетістік болайын деп тұр Финляндиямен. Данияға қарсы мүмкіндік жоқ енді деп ойлап отырмын. Бірақ футболда бәрі болады. Керісінше болғанын қалайсың әрине? Енді әрине ұлттық құрамаға жанкүйеріміз, бәріміз патриотпыз, бірақ реалист болуымыз керек қой арасында дегенде ғой, дұрыс айтасыз. Енді мынау Еуропа чемпионатында осы іріктеу ойындары өтеді ғой енді 10 күн тоқтамай. Матчтар бар, мынандай А тобындағы шиеленісті жағдай болып тұр. Мынау Шотландия құрама командасы 15 ойында 15 5 ойында 15 ұпай алған, максимум 100%. Енді мынау ешкім күтпегендей осы команданы шын айтқанда Шотландияны мен іштей өткенде бір Қазақстаннан жеңіліп жүрген құрама ғой. Айтпа, үштен ілесер мен е. Ойсырай жеңіліп жүрген команда еді осыдан 3-4 жыл бұрын. Қазір 15 ұпайы бар. Менің ойымша бұл команда Еуропа чемпионатына жолдама алды деп айтсақ болатын сияқты. Иә. Келісесіз, бір аттаса өтіп кетеді тұр ма? Енді өйткені қараңыз, Шотландияның алдағы мынандай ойындары бар екен. Грузиямен ойыны сырт алаңда, Норвегиямен өз алаңда ойнайды екен, сосын Испаниямен ойнайды екен. Бірақ мықты екен үш ойында. Енді екеуін жеңіп, Грузияны жеңсе болды ғой, жеткілікті ғой. Өйткені Норвегияда қазір 7 ұпай. Бірақ қиын сияқты бәрібір Шотландия. Норвегияда мықты таласып келе жатыр. Ол үшін Норвегия өз алаңында Испанияны жеңу керек. Жеңу керек, иә. Бірден өлесе мен. Осы қалай болады деп ойлайсыз? Тағдыр шешетін матч сияқты осы. Негізі норвегтерде банағы финдер секілді, мысалы, жастар құрамасында да мықты ойыншылар бар, ұлттық құрамаға, негізгі құрамаға кандидат. Бұл жақта да конкуренция жоқ. Негізгі құрамасының өзі мықты. Өзі де мықты ғой. Холланд бар, Холландың бар, Эдегорың бар, Сорлот бар, иә. Мықты барлық ойыншылар Норвегияның. Шабуыл шебі де Илья Нусти дегендерді сөйлейді. Бірақ Испанияда қазір мына буын алмасу процесінде жүр деп айтамыз ғой, бірақ сол жастардың өзі өте жақсы ойнап жүр. Испания таланттар ғой. Ресеппен жеңіп жүр барлық ойындар. Бірақ енді мына Норвегия мен ойын оларға қиын болатын секілді меніңше. Негізі Норвегияда тең ойнауға да мүмкіндік бар. Бұл жерде бір мынау қазіргі біздің жағдайымыз бойынша мен айтып отқан Шотландияда 15 ұпай дедім ғой. Испанияда екінші орында тұрған 9 ұпай, бірақ оның ойындар саны кем. 4 ойын ода. Сондықтан тағы 3 ойын қосады, 3 ұпай қосатын болсаңыз, Испанияда қазір 12 ұпай бар деп есептесек, егер мыйша, ойша қарайтын болсақ. Өйткені Испанияда Грузиямен ойнайды, Кипрмен де ойнайды, Кипрді 0 ұпай қазір, біткен Кипрдің қазір жағдайы қиын. Кипр, иә. Сондықтан бұл жерде Норвегияның келесі кезеңге шығуы өте қиын болып тұр, шын айтқанда. Қазақстанның Еуропа чемпионатына жолдама алу секілді ма? Тура сондай болып тұр ғой жағдайы. Кішкене бұлыңғырлау болып тұр ма? Енді былай қарасаңыз, жаңағы Эрлинг Холланд, Одегард сияқты жігіттер жүр, бірақ енді шамасы сәл жетпей жатыр. Бізде сондай ойыншылар болса масқара қырып жіберетіндік деп ойлап отырмын. Сынап. Негізі бұл жерде енді Шотландияның керісінше маңызды ойындарда бана ұпай жинап суырылып алға шыққан ерекше атап өтуге болады. Олар енді сосын Мактоминей бар ғой. Мактоминей бар. Алты гол ұрып қазір іріктеудің сұрмергені Лукаку. Премьер лигада да Юнайтедке жеңіс болады. Үш гол салды, біреуі офсайд болды, санамай екеуін санады.
Негиз Мактомини Шотландияда да жакшы ойноп жүр. Құраманын көш башчысы. Жаста болса баш болу. Биыл маусым өтө керемет өтүп жатыр. Мен Норвегияда мүмкүндүк энди бар, бирок кыйын болатын секилде. Эгер Испанияны жеңип кетсе, онда Onda mümkündük var, kötürlük tizim ocağı. Sol oyun çeşit, sol oyun bajalpı bolcam aydatın bolsaq, iki taraftan da bir goldar salınatı. Salınat, salınat. Mereke, toy, totaldar jarlat. Total jarlat. Endi odan ki tağda 15 upaya bir komanda var bizde. Bu Fransa, bu B tobunun köşbaşısı. Onu da Europa чемпионатын жолдома алды деп мен өткөндө жолдома алгандар катарына кошуп койдум эле. Ресмий түрдө эмес, но бир эки ойундан кийин болуп калатын сыяктуу. Экинчи орунда турган командада 4 упай. Ай 4 оюнда 9 упай. Туура Испания секилде. Жаңагы топко айына катесиз. Бирок бул жерде 3-чү орунда турган Грекия курамасында 5 оюнда да 9 упай. Грекияда ма? Нидерланды мен азыр алар бәсекелес болуп тур. Бирок Нидерланды мактап оюнду гректер менен салыштырганда. Дейс бөлөсүз го. Ал Нидерланды Франция менен ойнойду. Ирландия Грекия менен ойнойт. Одан кийинки 16-сы күнү Гибралтар Ирландия, Грекия Нидерланд. Грекияда өтөт бул матч. Грекияга кыйын экен. Ирландия менен ойнойт, сосын өз алаңында Нидерланды менен ойнойт. Негиз гректерге өтө эки оюн ауыр. Биздин бана Дания менен Финляндия сыяктуу эки мыкты карсылаш. Эң болмосо бирөө Сан-Маринода болмаз го дейсиң го сондой бир. Гибралтар. Гибралтар болмаз дур го анда көрдүңүз бе? Энди экинчи орунда сонда сиз Нидерланды чыгат деп отурсуз. Нидерланд алатсыз шамамен. А одан кийинки С тобу бар. С тобунда да бир кызыктуу жагдайлар бар. А биринчи орунда энди Англия билесиз 13 упай бар 5 оюнда. Өткөндө Украина менен тең түшүп калды. Италия командасы 4 оюнда 7 упай эңишилди. Мүмкүндүк пайда болуп негизи. Италияда ма? Ия, азыр. Айтпесе жагдай маскара кыйын болгон. Булардын Солтүстүк Ирландияга келип тиреп кала беретин билесиз. Солтүстүк Ирландия ос топто, алар 4-чү орунда тур азыр. 7 упайы бар. Украинада да 7 упай. 7 упайы бар. Жалпы 3 команда тур го Англиядан кийин. Солтүстүк Ирландия? Солтүстүк Македония. Солтүстүк Ирландия бизде го деп айтайын да. Ия, Македония дейм. Македония осы италиялыктарды чемпионатына бармай калды го. Сорун жиберген бар го, ия. Пандевтин кезинде, ия, Пандев. Энди Украина сол Македония менен оюн деп отур. Италия Мальта менен оюнт. Одан кийин 17-си күнү Англия Италия арасындагы матч. Мальта Украина. Кызыктуу оюн. Сол Англия Италия арасындагы оюн болоюн деп тур. Украиналыктарга да негизи мүмкүндүк ба, кимде? Англия Италияны жеңип берсе, Украинага тамаша бир мүмкүндүк болот негизи. Солтүстүк Македонияны. Бирок мен өткөн жолу таң калдым осы Солтүстүк Македония Мальта менен ойноду, э? Мальта менен сырт алаңда оюнда, э, сырт алаңда оюнда негизи неге Солтүстүк Македонияны баалаган жок? Керисинче мен карадым, көп коэффициент берип тур. Жеңисине 1.70 берди го шамам мен, э? Кателесем. Сондой болуп калды. 1.70-1.80. Бирок негизи Солтүстүк Македониянын оюну жакшы. Элмас бар. Элиф Элмас. Элиф Элмастар бар. Италияда Украинаны жеңди го сол 2-1 эсеп менен. Сүйтүп сонун аркасында. Бирок Украина курамасынын негизи мен маган оюну унайт. Өткөн жолу Италия менен да жакшы ойногон. Италия үздүк курама го. Бирок меңиши Украина жеңип кетет сыяктуу. Македониялыктар. Сырт алаңда го, э? Ия. Содан кийин тагы да бир топ бар. Бул Д тобу. Д тобунда Хорватия курамасы 10 упай 4 матчта. Ал Түркия 5 матчта 10 упай жыйнаган. Одан кийин Армения менен Уэльсти 7-7 упайдан. Латвияда гана упай жок 0. Жалпы сол болмой кете ме деп коргоп отурум сол күйү жакшы. Латвияда ма? Кеше Уэльс жолдоштук кездешүү өткүзүп болмайтын мемлекетти жеңди. Гибралтар секилди бир. Кай эл эле унутуп калып отурмун. 4-0 эсеби менен жеңиске жетти. Негизи Уэльс энди быйыл кетип калды го. Арн Рэмзи энди оюну жаксаруу керек деп койсочу. Негизи Уэльс курамасы да жакшы, көбү чемпионшипте ойнойтун. Уэльс ул Хорватия менен ойнойт экен 15-си күнү. Түркия Латвияны кабылдайт өз алаңында. Же Түркия жеңүү керек, кыйындыксыз. Упай жоголтпоо керек.
Kalgandar mına bugün bolat ekan bizdin mına kazir video tsürüp jatkan kezde ol bizdin videom çıkkan kezde ol maçtar ayakталып ketet. Sonduktan bul topta endi Хорватия мен Түркия командалары келеси кезеңге өтөт деген мен бир жоромал айтқым келип отур. Түркия бул мүмкүнчүлүктү жибермейтин чыгар. Э, тамаша мүмкүнчүлүк болуп тур. А энди Е деген топ бар. Е, Ермухамет деген. Сол жерде Албания командасында 10 упай, биринчи орунда. Албандар мыкты. Чехия 4 ойунда 8 упай. А Молдова 8 упай. Польша 6 упай, Фарер аралдарында 1 упай. Молдова курамасында Польша аят болгон экен, э? Польшалыктарга. Польша бийыл дурус ойнай жатыр. Албанияга өткөндө 2 күн. Фарер менен деңгээлес болуп жүрүм. Айтпаңыз. Фарердин кайта деңгээли көтөрүп. Жок, бул жерде мына Молдова таңгалдырып атыр. 8 упайы бар бул команданын 3-чү орунда тур азыр. Молдованын да Казакстан менен оюну сумдук болду го. Негизи Молдованын да негизи Молдова, Эстония деген курамалар азыр негизи жакшы корганатын сондай командалар го, курамалар. Мен бул топта энди ким чыгат дейсиз? Польша энди Польшага мүмкүндүк жок го, э? Мүмкүндүк аз. Мүмкүндүк барына бар, бирок аз, өтө аз болуп тур. Өйткөнү мына Чехия менен Албанияда керемет мүмкүндүк болуп тур. Сол Албания менен Чехия ойнойт бүгүн. Одан кийин Чехия Фарер аралдары, Польша Молдова. Өз алаңындагы эки команда жеңиш. Польша Польша жеңейт го. Молдованы утуп кетет дейсиз го. Утат го Польша. Сон отамай калып кетип калмасын деп ойлоп отурмун мен. Левангольский. Кадырменди агайым, биздин осы видеомуздун астындагы арнайы силтеме аркылуу тиркелип Юбет букмекерлик кеңсесине YouTube деген промокодту терсеңиздер, онда биздин багдарламабыздын атынан 5000 теңгелик фрибет ала аласыздар. F тобунда Бельгия курамасында 13 упай бар, Австрия курамасында да турусундай 13 упай бар. Швецияда 6, Азербайжан менен Эстония 1-1ден кеңшилепти. Ага Швеция курамасы ойнойду. Эстония Азербайжан арасындагы матч сүрөмсүз матч болот жер энди ишим көрмөйтүн. Одан кийин Австрия Бельгия арасындагы кездешүү. Осы эң күчтүү. Азербайжан Австрия мен, ал Бельгия өз алдына Швеция мен. Сондуктан мен оюмча Бельгия оңдо шыктау Европа жиберди. Маскара сурапыл оюндар. Бельгияда азыр биринчи орунда келе ме? Э, биринчи орунда 13 упай бар. Бирок оюндарын көрдүңүзбү энди Бельгиянын? Швецияны жеңсе өз алдына сосын Австрия сырт алдында. Эки оюнда эгер жеңе алмаса Швеция. Тең ойносо бул жетет. Тең ойносо. Эки оюнда тең ойносо жетет Бельгияга. Өткөн. Ал эки оюнда жеңилген жагдайда. Швецияда 6 упай го, 6 упай. 5 оюнда 6 упай. Ал Бельгияда 5 оюнда 13 упай. 2 эсе дейин десем, 2 эседен да көп. Швеция, а Бельгия онда кыйындыксыз. Бул жерде энди Швеция менен ким таласат сонда? Швеция, Австрия. Австрия кеп таласа деп. Швеция. Бирок Австрияда 13 упай. Негизи эң мана интригага толу топ биздин топ экен, э? Казакстандын тобу. Мына жерде да дагы бир топ бар, мисалга Венгрия курамасы 4 оюнда 10 упай жыйнаган. Сербияда 10 упай, Черногория, Болгария, Литва. Литва менен Болгарияны түшүнүктүү болгон алар жарышты. 2-2-2-ден упай бар. Черногорияда 8 упай бар. Шанс бар. Теориялык. Энди алар Болгария, Литва арасындагы матч сол 1-1 менен апкем менен жездем сай болуп, экөө 1-1 менен кызык оюн менен деп тур. Венгрия өз алаңында Сербияны кабылдайт. Литва, Венгрия, Сербия, Черногория деген матч бар. Но Сербия, Черногория деген матч 17-нчи казан күнү өтөт экен. Ну, арты төбүлүс, айкай шуу, ат шабыскыр улан көтүү. Кайдам а? Сарагаз көп болотун оюн. Мынакей. Азыр биздин окурмандарыбыз муну түртүп алат видео. А, сарагаз деди деп. Көрдүңүз бе осындай. Энди Сербия чыгат деп ойлойм мен энди канча деген. Мен Сербия команда го энди. Сербия кыйын. Көп кыйнала коймайтын чыгар. Жана Венгрия чыгат деп отурмун. Одан кийин биздин H тобумуз, H тобунан кийин I тобу, I деген кадимди. Швейцария 6 оюнда 14 упай жыйнаган. Швейцария жакшы келе жатат. Румыния 12 упай жыйнаган. Израиль 11 упай жыйнаган, 3-чү орунда тур. Одан кийин ары карай болду. Белоруссия, Израилден мен кимди издегем өткөн жолу? Захавиди. Захавиди. Эран Захавиди. Казыр ойномой жүр го. Негизи, э, клубда ойноп жүр. Улуттук курамага чакырылмай. Сосын Бундеслигада ойнойт Муннас Дабур го. Дабур го, Дабур. О,
Oldu su жоқты. Негизи Израильде негизи булай шабуул чиби өтө мыкты болгон. Сиз газ ана Маккабиде ойноп жүргөн жигиттерди алып жатыр. Араб тектес. Иә, бар сондай жигиттер бар. Одан бөлөк жана Бибрас Натко деген жигиттер бар. Бибарстар биздин. Натко. Иә. Энди Румынияның керемет мүмкіндігі бар. Швейцария түсінікті шығады деп ойлаймын бәрібір. Швейцария шығады, шығады. Потенциалы зор команда. Сол Израиль мен Румыния екінші орынға таласады. 12-11 ұпайы бар. Екеуі таласады. Мына жерде Белоруссия мен Румыния сырт алаңда Румыния өлтіріл жеңеді. Одан кейін мынау Израиль құрамасының қазіргі саяси жағдайға соғысқа байланысты, соғыс деп айта берсек болатын жер. Қырылысы батыр ғой кәдімгі. Соған байланысты матчтар кейінге шегерілу мүмкін деген. Негізі иә, несі чемпионаттар да кейінге шегерілді ғой. Иә, сондай-сондай жағдай болып тұр енді. Түсіндікпен қараймыз. Не басқа жерде. Сол мына Израиль Швейцария мен ойнайды екен. Сол ойында ал Румыния өз алдында Андорра мен ойнайды. Румыния сырт алаңда Беларусь мен ойнайды. Екі аутсайдер мен ойнайды. Содан 6 ұпай жинаса Румынияның мүмкіндігі көп екен. Тоқтатпай кетейін деп тұр румындардың. Ой, мас. Сөйтіп олар Швейцария мен ең соңғы турда ойнайды екен Румыния. Бұл кезде Швейцария шығып қояды деп ойлаймын, мынаның бәрін жеңіп ол Андорралардың. Швейцария ма, иә. Сөйтіп ол Румынияға тегін сыйласа, онда Румыния екінші орын алып, Еуропа чемпионатына жолдама алып кетуі мүмкін. Румынияны біраз болды ғой, жалпы. Осындай ірі додаларда көрген. Мутулар ойнаған жоқ па? Аха, Адриан Муту. Муту. Георгий Хаджи бұл 98-ші жылғы әлем чемпионатында дүркіреді. 94-те дүркіреді ғой олар, жартылай финалға барды ғой. Мен енді өзім сол мутулардың кезіндегі Румынияның. Мутулар кейін мутилар болып ұсталып қалды ғой олар да. Фиорентинада ойнайды ғой. Иә, бір іс қозғалып болған қиын болып кетті кейін. Джей деген топ бар. Ең соңғы тобымыз Португалия командасы 6 ойында 18 ұпай жинады. Ресеппен жеңді осы жақында. Елдің бәрін 9-да бөлді. Люксембургті. Люксембургтің ойыны ұнап жүр маған негізі. Ана Синани деген ойыншылары бар. Сосын Динамо Киевте ойнаған Родригес. Негізі тағы бір 4-5 ойыншысы бар осы ненің ойынын жүргізіп жүрген. Бірақ енді Португалияға қарсы түк істей алмай қалды. Бұл мынау Люксембургтың осылай күшейіп кететін, әлі де күшейіп кететін бір потенциалды мүмкіндігі бар, өйткені өзіңіз білесіз. Испания мен жаңағы Португалияның және Францияның көп жаңағы әуесқой деңгейдегі ойыншылар осы жаққа барады. Негізі легионерлерді иә өздеріне. Бұлар тез енді жерсіндіру деген оп-оңай, оларды көшіп қонып жүрген орталарының границасы жоқ. Иә, жас бала шығып келатыр, аты Борхес пе екен, соған ұқсайды. Өте бір жақсы ойнап жүр ол да. Осы Люксембург құрамасында ма? Люксембургте, иә. Атын ұмытып қалдым. Сол кімнің інісі секілді Динамода ойнаған. Родригестің бәрі. Родригесті. Енді Люксембургте 10 ұпай, Словакия бар, ортада 13 ұпай бар. Словакияда негізі Португалияға қарсы жақсы ойнаған. Словакияда таласады. Осы Люксембург пен Словакия таласады ғой екінші орынға. Бірінші орын сөзсіз Португалия. Бұл команда бұл жерде Босния мен Исландия бар екен. Лихтенштейн бар. Мынандай матчтар болады екен, 16 күнгі матчтарда дейін. Босния Португалия. Исландия Лихтенштейн. Мен мына жерде Исландия жеңеді деп ойлаймын. Исландия. Одан кейін Люксембург Словакия. Словакия жеңеді. Негізі Люксембургте меніңше Лихтенштейн Португалия. Ерсіп кеткен секілді өз алаңында. Люксембургті өткенде Португалия 9-0 ұтты. Меніңше негізі Люксембург жақсы ойнайды. Португалияға енді қауқары. Сонда Люксембург екінші орын алып кетіп, Еуропа алып кетуі мүмкін негізі Люксембург. Егер Словакияны жеңсе өз алаңында. Үлкен мүмкіндіктер ашылады дейсіз ғой. Боснияда жарытып ойнап жүрген жоқ. Оның үстіне Португалиямен кездессе ұпай алуы қиын. Енді абылайхан жалпы мынау біздің осы подкасттарымызда соңғы кездері мынандай бір айдар қосып алдық. Жаңа айдар бүйтіп бастадық. Қандай сұрақтар қоямын. Үш сұраққа жауап берсеңіз, Юбет букмекерлік кеңсесінің атынан сізге фрибет беріледі. 25 мың теңгелік фрибет бар бізде. Одан бөлек тағы да сыйақыларымыз бар, сыйлықтарымыз бар. Үш сұрақ қоямын. Дайынсыз ба? Жалпы осы Еуропа чемпионатының тарихына байланысты қойғым келіп отыр. Өткен жолы сіздің орныңызда Қазбек Тайланов болды. Сөйтіп ол үш сұраққа жауап беріп, үшеуінде дәл тауып,
жеңіске жетті. Қазақстанға қатысы бар ма? Қазақстанға қатысы бар ма? Қатысы жоқ негізі. Жоқ па? Жалпы Еуропа чемпионатының тарихтарынан айтсам ба деп отырмын. Енді өте әріге бармаңыз онда. Әріге барғанда сол жарайды, енді арыға бармаймын. Бірінші сұрағым бір қызық болса, мынау Қазақстан құрамасына да қатысы болсын деп қойып отырмын әдейі. 1992 жылы Еуропа чемпионаты өтеді. Ол жерде кім чемпион болғанын білетін шығарсыз? 92-де ма? Иә. Мен футболды негіз бертін келе қараған адаммын. Де, бәрімізде көрген жоқпыз енді бірақ сонда. 2007-2006-ларда. 1992 жылы ойланып көрсеңіз, сіз қазір табасыз, сәл ойлансаңыз. Мен Қазақстан құрамасына кішкене байланысты болсын деп қойып отырмын бұл сұрақты. Жауабына. Қазақстанға байланысты болсын деп па? Бұл өзі бір сол команданың 92 жылы чемпион болу өте бір шымшытырық оқиғалардан, бір кездейсоқтық оқиғалардан тұрады өзі. Солай ма? Өз жалпы сол Еуропа чемпионатына қатысып алу керек еді ол команда. Біздің топта қамалар... Дың бірі ғой енді. Дания шығар. Дания ғой, иә. Югославияда 92 жылы. Финляндиялар енді бертін келе шүйген. Швецияда Еуропа чемпионаты болады, соған Югославия құрамасы жолдама алады. Бірақ Югославияда 92 жылы азаматтық соғыс басталып кетеді. Мен екеу тең ойнап қалып, мына жақта Италия шыға алмай қалатын ба, бір несін білемін. Қайсы еді сол? Дания мен Швеция ойнап қалады. Ол 2004 жылғы Еуро ғой. Содан кейін 15 жылдан кейін болған. Екіде екі ойнап ол әлем футболындағы ұлы договорняк па? Елдің бәрі білетін. Сөйтіп қастандық жасаған, иә. Екеуі тең ойнап қалды, мына жақта Италия. Енді қараңыз, кезекті бір сауалды қойып отырмын. 1996 жыл Еуропа чемпионаты өтеді. Сол Еуропа чемпионатында финалда бір ойыншы екі гол соғып, өзінің ұлттық құрама командасына жеңіс сыйлайды. Екеуін де баспен ұрады. Бізге қатысы бар ма, жоқ па деп сұрайды. Бізге қатысы жоқ, қатты бір. Бірақ ол кісі Қазақстанда бір-екі рет болған. Екі рет болды. Өзінің ұлттық құрама командасында бас бапкердің ассистенті болып жұмыс істеді. Фамилиясын енді қазір өте керемет. Солай ма? Фамилиясы деген кәдімгі. Сіз бірінші қай мемлекет екенін тауып алыңыз. 96 жылы мен енді бір жеңілдік айтайын. Германия ұлттық құрама командасы Чехияны жеңеді 2-1 есебімен. Германия жеңді. Сол Германияның шабуылшысы алаңға алмасып кіріп екі гол ұрады. Баспен ұрады. Кезінде Миланда ойнаған. Миланда. Қай шабуылшы еді ол? Неміс шабуылшыларын ойлаңыз ал. 96 жылы. Миллер ме? Миллер деген енді ол сәл арғыда болды енді. Мана кісі берде шықты. Бұл кім еді? Бұл кісінің фамилиясы мен фамилиясы. Мен біздің осы Астана қаласында ресторан бар. Ойбай. Ресторан? Иә. Шапқыл шеді қазір. Бұдан келеді. Ба? Қандай ресторандар? Қандай ресторандар білесің? Бұдан келетін. Еске түспей қалады екен осындай. Аты Оливер. Оны да айта кетейін. Оливер. Мен әр ректен сол. Кім болды екен? Оливер. Неміс болса. Бирхоф. Дұрыс айтасыз. Мәссаған. Қалай келді ойыңызды? Жоғарыдан бүйтіп келді. Оливер Бирхоф. Дұрыс. Мен енді... Бір кішкене абсурдат етпейсіз. Бірден айта салдың. Ал айтсыз енді. Бертін келе қараған адаммын мен соны айтып отырмын. 2004-2006. 90-нан ары қарай қиындау ма? Енді тағы да бір сұрақ қояйын. 2008 жылы Еуропа чемпионаты Аустрия мен Швейцария жерінде өтеді екі мемлекетте. Сол кезде Испания құрама командасы 1-0 есебімен Германия жеңеді. Сол ойында финалда голды кім салады? Марио Гетсе. Испания жеңген жалпы ойыншы. А, Испания жеңген ойында ма? Инеста салды ғой. 2008 жылы деймін. А, 2008-де так.
Ойланыңыз. Испания мен Германия, иә, финалда. Так. Испания. Сіз шамамен Испания оқыдыңыз ба? Бірінші курста. Жоқ, мен әлі 11-ші. Енді ниеттеніп жүргенмін. Так. Испания Вилья шығар. Шамамен құсап келе жатырсыз. Шабылшы ғой, енді түсінесіз. Торрес, Торрес. Дұрыс айтасыз, Фернандо Торрес. Есіңізге түсті ме қалай ұрғаны? Так. Фернандо Торрес Германияға. Канға. Жоқ. Нойерге. Йенс Леман тұрғаны бізде. А, Леман тұрды ма? Иә, қақпада. Филипп Лам деген қорғаушы болады. Иә, Ламды білемін. Соны мыжып, таптап өтіп. Иығымен басып өтіп. Негізі өз жылдамдығы жақсы шабуылшы ғой кезінде. Барселонаға да орта тұстан алып келіп гол соғатын. Енді үш сұрағымыздың үшеуіне де жауапты таптыңыз, шын айтқанда сол шабуылшылар туралы қойған едік. Сондықтан сізге... Мен негізі Қазақстанға қатысты нелерге дайындап келген ғой. Сондықтан сізге мына Ювет букмекерлік кеңсесінің атынан сіздің өзіңіздің логиніңізге тіркелген 25 теңгелік фрибет ұсынамыз. Ой, рахмет. Қазір осы бағдарлама біткеннен кейін беріледі. Ал қазір болса, мен сізге тағы бір сыйлығым бар мына жерде. Біздің Ювет букмекерлік кеңсесінің арнайы осындай мерч дейміз ғой, фирмалық. Қысты киімдер жоқ па десе? Қыс келе жатыр ғой дейсіз. Міне, дәл айтасың. Қыстық киімде бар мінекей, худиі бар. Ювет букмекерлік кеңсесі ұсынған. Жазу бар. Мына жерде біздің кеңсенің логотипі бар дегендей. Қыста жаурамай киіп жүрсеңіз болады. Рахмет. Спортқа барған кезде. Қазір киіп алайын ба? Қазір киіп шықсаңыз да болады. Мінекей осындай жағдай. Жалпы, Абылай, бүгінгі мынау бағдарламамызға келіп, Еуропа футболына байланысты пікірлеріңді айтқаныңа ризамыз. Өзің енді сол сенсация болып қалуы мүмкін деп сол Люксембургті айтып өтесің. Люксембургті айтып отырмын, иә. Тағы да жаңағы Румыния бар. Осындай командаларға сенім артасың ғой енді. Осылардың біреуі шығуы мүмкін деп отырсың, иә. Мен Қазақстанға негізі сол Босниямен тең ойнап келіп, бар күштісі Словенияға салатын шығар деп ойлап жүрмін. Әлі үміттен. Финляндиямен ба? Финляндиямен тең ойнап келіп, сосын Словениямен Сан Марино қалады ғой қараша айында. Көре жатармыз әлбетте біздің ұлттық құрама командамыз. Сенеміз енді әлі соңына дейін. Көп жанкүйерлер негізі көп айтып жатыр Қазақстанда. Енді мүмкіндік жоқ. Бірақ енді былай қарасаң, төрт құрамамыз бар. Біз енді қорықпағанбыз ғой. Сенбейді енді біздің құраманың жетістігіне. Мысалы біздерде Астана аренада отырып 2-0 жеңіп жатыр. 3-2 есебімен жеңеді деп кім ойлады мысалы Дания? Әлбетте ол. Сол сияқты сырт алаңда да негізі Данияны жеңбесек те Финляндиямен тең түсіп келсек жаман емес. Арт топтағы ойындар. Қадірменді ағайын, тағы бір ақпарат айта кеткім келіп отыр. Біздің осы YouTube-тағы подкастымызды көретін тұрақты оқырман осы Астана қаласына келемін, мен футбол туралы сөйлей аламын, футбол туралы Чемпиондар Лигасы туралы ой айта аламын десеңіздер, өз командаңыздың жейдесін киіп немесе Барселона, Реал, Фиорентина деген сияқты команданың жейдесімен келіп осында қатысамын, Чемпиондар Лигасына жалпылама сұхбат болжам бере аламын десеңіздер, міндетті түрде біздің осы видеомыздың астына комментарий жазыңыздар. Біз сіздерді қарсы аламыз, осында келсеңіздер болады. Біз жанкүйерлермен де осылай бір подкаст түсіргенді ойластырып жатыр. Байланыс орнатып жатырсыздар. Кері байланыс, кәдімгі өте тамаша деп ойлаймын. Жақсы, өте жақсы бастама. Қадірменді ағайын, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Араға апта салып, біз сіздермен қайта қауышатын боламыз. Ұлттық құрамалардың матчынан кейін тағы да бір қызықты осындай подкаст түсіреміз. Міндетті түрде біздің арнаға тіркеліп қойыңыздар, қоңырауды басыңыздар, лайктарыңызды аямаңыздар және комментарий алаңында да сіздерді күтемін. Ендеше студияда болған мен, Ермұхамед Мәулен, жеңісті күндерде жүздескен шағайын.